президент ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Пірматовты қабылдады. Кездесуде осы жылдың 1-90-дағы ақша кредит саясатын іске асыру қорытынсы баяндалды. Қазақстанның экономикасы мен қаржы секторындағы ахуал, іскерлік бейсенділіктің жақсаруы, депозит нарығының динамикасы. Сондай-ақ бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ұлттық қордың активтері мен алтын валюта резервтерінің жағдайы туралы айтылды. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев ақша кредит саясатын тиімді жүзеге асыруға бағытталған бірқатар тапсырма берді.